ең бұрын қала болған қытай жұрты хақанын аспан ұлы дейді ғұрпы ертерек қолөнерге шебер болған қолайсыз көрінсе де бізге сырты аспан ұлы құдайға жақын деген сондықтан не қылса да мақұл деген патса сөзі тәңірінің бұйрығы деп ол елде жол болмайды закон деген Хылымдының санына кірмесе де пароходы теңізде жүрмесе де бар мұхитты билейміз деп ойлайды өзге түгіл өз елін білмесе де пан жи зан хақан болған әділетті мейірімі өз халқына түгел жетті лақап атын мүнсін деп атайды екен мағынасы ел атасы хақан депті әділ деп тамам қытай нанады екен әр тарапқа құлағын салады екен бір жандарал қиянат қылды десе шақыртып басын кесіп алады екен орнына тағы біреу сайлайды екен тез бар деп облысына айдайды екен ай сайын жақсы хабар жазып тұр деп тапсырып қатты уағда байлайды екен сондықтан рапорт жазып жандар ел тыныш егін мол деп қақандалдар, бидай күріш тарыға орын жоқ боп жерге көміп жатыр деп тамам жандар жан жақтан күнде осындай хабар келіп қуанып жүрсе дағы соған сеніп бір күні панжейзанға ой түседі осылар алдап жүрме деп сескеніп шақыртып жеп алды уәзірлерін ақылшы ақсақалды кемеңгерін елден келген рапорттың бәрін оқып осы сөз рас па деді пенделерім олар айтты бәрі рас мұныңыздың естуіміз осылай еді біздің аспандағы атаңыз жәрден берген әділдік қасиетіңіз бода сіздің хан айтты енді бұған нетпек керек халқыма менен хабар жетпек керек астықты таза сақтап орындауға не қылса да бір себеп етпек керек осыған өзім айла таппақшымын бабаларым ісіне бақпақшымын ешбір адам келмесін соған шейін қырық күн тарих ақтарып жатпақшымын мұны естіп уәзірлер құлдық қылып Бір талай күн бостандық барын біліп ханымыздың бағы асын деп тарқады қуанып сауық салып ойнап күліп Үйіне жалғыз қалып хан ойлады рапорттарды тексеру мән ойлады 1160 жылдай бұрын өткен синсасин -син ханның ісін және ойлады синсасин -син кезушеді еді елді астыртын тексеріп ұлықтардың іспен ғорпын. ел жылатқан ұлықтың басын кесіп зұлымдықтан сақтаған сүйтіп жұртын бұл да соның жолына кірмек болды танытпай халық аралап жүрмек болды ел тоқ деп жандар алдың жазғандарын көзбен көріп анықтап білмек болды қасына шын сенімді жолдас алып түн ішінде пекиннен кетіп қалып қап салған қайыршы боп шекпен киіп пешелі облысына кірді барып кез келді келе жатып зор қышлаққа бір үйге барды қайыр сұрамаққа ата анаң аруақ үшін бірнан нан бер деп мұңайып келіп тұрды есік жаққа ол айтты біз емес, біз тамаққа тоқ сен балаларға нанымыз жоқ жандарал тамам ұлық астықты жатырмыз өзімізде өлетін боп тіленіп екінші үйге тағы барды аштан өлдік нан бер деп айғай салды бұл елдің наны жоғын білмеймісің мазақтамай кет деген жауап алды онан соң барып еді үшінші үйге ол түскен екен аштық күйге нан бер деген сөзіне сөз қайырмай жылады нан қайда деп айды дүние онан соң бір қалаға тағы келді нан жоқ болса балаудан бер деп балау деген ұлық ба, хайуан ба оны біз білмейміз деп жауап берді хан талай ел қыдырды сүйтіп жүріп астықпен елдің жайын әптен біліп талай адам жиылған бірақ үйге мұна не бар екен деп келді кіріп қараса өңкей кедей пақыр екен ол қалада астықтан тақыр екен ақ жандар алдың басын кескіз деп шылап, дұға қылып жатыр екен Оң аша бір шал отыр есік жақта хан соған жақын келді байқамаққа оның қылған дұғасы елден бөлек а құдай жандаралды дейді сақта жандарал жүз елуге келсін дейді жасартып тағда өмір берсін дейді бұл өлгенмен келеді және біреу онанда осақ ұлық болсын дейді хан айтады таңғалып мына сөзге ақсақал ойың бөлек көрер көзге жандаралдан көріп бір жақсылық өлсін деп тілеп отыр сізден өзге шал айтты кімге қылды ол жақсылық жандар алдан шықпайды ондай қылық алым алып өзіне дүре соғып елге күнде қылады зұлымшылық хан айтты жақтырмасаң қылған ісін неге өмірін тілейсің айт мәнісін кей адамның болады жұлдызы ыстық сондықтан ұнаттың ба оның түсін шал айтты көрген емен өмірімде сексеннен асты жасым осы күнде бес жандарал өткіздім мұнан бұрын бірінен бірі антұрған болды мүлде бұл өлсе біреу келер мұнан залым зарлатып тағалады елден алым пекиннің жандаралы қасқырдан көп екені баяғыдан маған мәлім анау жастар мұндайды сынамаған ел барма ма жыламаған онан дағы осы өлмей тұрсын деймін тағы біреу келгенше мұнан жаман хан қайғырды ел жайы бұл екен деп әншейін бос әуре боп жүр деп кімді қойсам зарлатып елді жейді тамам жұрт кішіліктің құлы екен деп қырық күнде хан үйіне қайта басты келсін деп уәзірлерге хабар салды пекиндегі ақылшыл ұлықтарды шақыртып өз қасына жиып алды хақанға ауыр тиді ұлық сынау елінің көрген күні күнде жылау Жанашып ашып кейісе де ем таба алмай үміт үзіп сандалған сөзі мынау ақтардым тауарықтың оқып бәрін бабамның ісі болды маған мәлім өзүлгенше өлгенше түспесін жандаралдар жаман деп десе дағы қанша залым түспесін олар түгіл ешбір ұлық десе де ол қылып жүр бұзақылық менің сөзім аспанның сөзі емес не осы екен ойлап тұрсам құдайшылық мұны естіп тамам ұлық бас ұрыпты. ол қайтып қуанғанын жасырыпты олар түгіл дос қайын нағашысы зұлымдықты жүз есе асырыпты көрдің бе ел түзету қандай қиын шіріткен панжизанның есті миын басы патса аяғы ат шабарлар, қалтаңа қалдырды ма жалғыз тиын